Kesteli ақ жібек орамал, алыстан жолдаған сүйген жар. Туын жықпай қолдағы опат болды ел үшін, кеудесімен қорғады азаттықтың жемісін. Мінекей, әжем екеуміз осы кестені атамыздың есімі өшпесін деп мақтанышпен кестеледік. Мой дедушка Карасаев Утар с января 1942 года участвовал в боях Первого Украинского фронта. Был дважды награжден медалью за отвагу. В октябре 43-го и в мае 45-го, будучи командиром 2-й минометной роты, в районе Австрии уничтожил огнем из миномета орудия противника, в результате чего советская пехота стала быстрее продвигаться вперед. Победу встретил в Берлине. Мой прадедушка Мустафиев Байтурло, 1919 года рождения, в 1939 году поступил в Пензенское военное училище. Оттуда в 1941 году он сразу же был перенаправлен на Третий Украинский фронт. Он участвовал в боях по освобождению Югославии, Венгрии и Австрии. В 1945 году он вернулся домой в звании капитана артиллерийского батальона и дальше продолжал служить Советскому Союзу. Менің атам Молдағалиев Атамбоз 1907 жылы Рыбцық ауылында дүниеге келді. 1941-45 жылдар аралығы қан майданда әскери қолбасшы Маршал Рокоссовскийдің құрамында болып, Чехословакия, Польша елдерін азат етуге, Берлинді алуға атсалысқан. Міне, ұлы жеңіске 75 жыл толып отыр. Бүгінгі бейбіт өмір үшін аталарымызға мың тағзым етеміз. Мой дедушка Жанчи Ситкалиев родился в 1921 году в колхозе имени Калинина Акжаикского района. 6 января 1942 года его забрали на фронт. И уже в 1945-м наступила долгожданная победа. Я хочу выразить огромную благодарность своему прадедушке и его товарищам за наше мирное и светлое будущее. Жеңіс күні. Осы күнді сыйлағандардың бірі менің түп нағашы атам Жөрекеев Есекен. Ол 1939-1940 жылдары Фин соғысына, 1941-1945 жылдары Ұлы Отан соғысына қатысып, түрлі ордендермен марапатталған. Мен атаммен мақтанамын.